Ассаламу алейкум, қадырменді спорт сүйер қауым, эфирде спринт спорттық бағдарламасы. Футболдан Қазақстанның жастар құрамасы президент кубогын ұтты. Еуропа лигасы аяқталды, Челси биыл да жүлдесі қалмады. Бразилиялық жаспері Неймар Еуропаның қай командасын таңдаған білгіңіз келсе, орындарыңызда тапжылмай 20 минут отырып, жаңалықтармен толығырақ танысыңыздар. Қатарынан 5 жыл президент кубогын ұта алмай келген жастар құрамасы биыл жүлдеге қол жеткізді. Финалда жас өрендеріміз Ираннан келген футболшыларды тізе бүктірді. Әлемдік деңгейде атой салып жүрген жерлесіміз Ярослава Шведова ең табысты спортшылардың қатарына енді. Ел жаңалықтарына назар аударыңыздар. Қазақстан президентінің кубогы үшін финалдық ойында еліміздің жастар құрамасы Ираннан 1-0 есебімен басым түсті. Кездесуде салынған жалғыз голдың авторы алматылық Қайраттың жартылай қорғаушысы Максим Котов. Алаңға 67-ші минутта шыққан ол 75-ші минутта есеп ашты. Сонымен Қазақстан құрамасы Қазақстан Республикасының президенті кубогының иегері атанды. Финалда сүрінген Иран құрамалары 2-ші, ал 3-ші орында Литвадан келген жастар еншіледі. Әйелдер теннисі қауымдастығының VTA рейтингісінде жекелей сындарда жинаған 3 миллион 34 мың доллар табысымен Беларусь спортшысы Виктория Азаренко көш бастауды. Екінші орындағы ресейлік Мария Шарапованың табысы 2 миллион 488 мың долларды құрауды. Бұл рейтингте қазақстандық Ярослава Шведова 42-ші, Галина Воскобоева 72-ші, Ксения Первак 82-ші орында тұр. VTA рейтингісінде қазақстандықтар арасында ең жоғары 28-ші саты көрсеткішке Ярослава Шведова ғана ие болды. Алматы облысы Еңбекшіқазақ ауданының Шелек ауылында құрметті азамат Жангелді Осановтың құрметін арналған бокстан облыстық жастар мен жасөспірімдер арасындағы турнир өтті. Жарысқа Алматы облысының бірнеше ауданынан, сондай-ақ Алматы қаласынан келген командалар бақсынасты. Үздік боксшыларды анықталды, сондай-ақ Алматы іргесінде Ушудан Қазақстанның ашық біріншілік өтті. Дүбірлі додаға еліміздің өңірлерінен келген 150-ге тарта спортшылар қатысты. Алматыда Ушу Сандадан Қазақстан чемпионат өтті. Ел біріншілігінде әр өңірден келген 16 команданың 100-ден аса спортшысы бақсынасты. Биылғы біріншіліктің бірнеше ерекшеліктері бар. Ұйымдастырушылар жарысты ашық алаңда өткізуді жөн санады. Сондай-ақ Райымбек Батырды еске алуға арналған жарыс әлем чемпионатына іріктеудің соңғы кезеңі. Біріншілік қорытындысында топ жарып, мамандар көзін іліккендер ұлттық құрамаға алынады. Енді қазан айында оңтүстік Кореяның Сеул қаласында өтетін дүниежүзілік додада ел намысын қорғайды. Сондықтан бәсекелестік деңгейі аса жоғары. Тіпті кей салмақтарда халықаралық турнирде топ жарып әлем чемпионаттарында жүлде алып жүрген жігіттер үздік үштіктен тыс қалды. Бұл жайт өңірлерде ұшу сандадан жоғары қарқынмен дамып жатқанның айғағы болса керек. Ал биыл ұлттық құрамаға қойылған басты міндет 2 жылда бір өтетін жаһандық жарыста табысты өнер көрсету. Жеңген балаларымыз мастер спортта деген атақты алады, бірінші орын алғандар. Және де октябрь айында Сеулге барады, Южный Кореяға. Әлемдік чемпионатқа. Барлық жерде дамып келе жатыр десек те болады. Әсіресе бұл дамыған Чымкент, Жамбыл, Алматы и Алматы облыстарында жақсы дамып келе жатыр. Құдайға шүкір. Былтырда бардық, біз Макао деген қалаға әлем чемпионатына барған кезімізде біздің қазақстандықтар үштікте болды. Үштікте болды. Үштікте алып келді біздің қазақстан. Биылғы жоспар қалай енді Сеулдегі? Биылғы жоспар енді өздеріңіз көріп отырсыздар. Биылғы кеше өткен басталғанда 8 нокдаун болды. Біріншілікке қатты қызығушылық көрсетіп жатыр. Енді биыл конкуренция өте деңгейі жоғары болып отыр. Алматы облысы Шелек ауылында бокстан жасөспірімдер арасындағы бокс біріншілігі аяқталды. Дәстүрлі турнирдің ауылды жерде ұйымдастырылуында үлкен мән жатыр. Шелектегі турнирге Еңбекшіқазақ және Райымбек ауданынан, сондай-ақ Қапшағай мен Алматы және Талдықорған қалаларынан 200-ден аса үміткер қатысты. Төрт күн бойына созылған доданың айқас алаңына шыққан жас былғары қолғап шеберлері жекпе-жекке тас түйін болып дайындықпен келіпті. Алматы облысының бірнеше ауданынан келген былғары қолғап шеберлері 14 салмақ дәрежесі бойынша сынға түсті. Ширек финал мен финалға жолдама алғандар арасында жекпе-жектер өте тартысты болды. Ринг төріне шыққан жас былғары қолғап шеберлері жеңіс үшін бар күш-жігерлерін ортаға салды. Жалпы командалық сында топ жарған Елмұрат бокс клубы бірінші орынды қанжығалады. Алматы қаласы мен Еңбекшіқазақ ауданының командалары сәйкесінше
екінші және үшінші орынды еленді. 38 келі салмақта Азамат Асылхан мен Малыбайлық Бахар арасындағы жекпе-жекте өте тартысты өтті. Екінші раундта қарсыласын нокаутқа жіберген Азамат ақтықсын жолдамасына елегетті. Қапшағайлық Нұрсұлтан Сәдуақас пен Елмұрат спорт клубының намысын қорғаған Ақжол Сағынбековтер де келісті жекпе-жек көрсетті. Төрешілер ұпай санымен басым түскен Нұрсұлтанның қолын көтерді. Ал 52 келі салмақтағы Рустам Бахар мен Дәмежан Сайдағалидің кездесуін көпшілік енді біразға дейін айтып жүреді. Екеуі де жартылай финалға дейін қарсыластарын бет қаратпай ұтқан болатын. Рустам қанша тырысқанмен Дәмежаннан айласын асыра алмады. Өз мықтылығын мойындатқан Дәмежан Сайдағали көпшілік ықыласына бөленді. Осы бойға деген өте жақсы настроймен шықтым. Қарсыласым маған қарағанда кішкене өзі күші көбірек болады екен. Мен осы тренерім айтқан істеп соның арқасында ұттым. Алда жалпы қандай болашаққа қандай мақсаттар қойсың? Болашаққа өсіп ақырындап өзімнің шеберлігімді дамыта отырып, кейін олимпиада чемпионы болсам ба деймін. Шараға еліміздің туын әлемге әйгілі еткен спортшылар мен қоғам қайраткерлері турнирдің құрметті қонақтары болды. Олардың арасында бокстан 2002 жылғы Сидней олимпиадасының чемпионы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері Ермахан Ибраимов, Бейжің олимпиадасының қола жүлдегері Нұрмахан Тыналиев, Марғұлан Әсембеков, бокстан ардагер бапкер Тұрсынғали Еділов сынды саңлақтарымыз құрметті қонақ ретінде бокс додасына арнайы қатысып, жастарға сәттілік тіледі. Осы турнир жыл сайын егер өтіп тұрса, менің ойымша біраз жылдардан кейін біз осы ауданнан шыққан олимпиада чемпионын көруіміз мүмкін. Ол әбден мүмкін, себебі Алматы облысының бокс федерациясы және Алматы облыстық спорт басқармасы боксқа барлық жағдай жасап отыр. Облыста бокс соңғы кезде өте жақсы дамып келе жатыр. Біріншіден спортшылардың атынан, екіншіден спортшылардың атынан осы ұйымдастыру комитетіне көп рахмет айтқым келеді. Биыл өткізіліп отырған Талай Тарланның томағасын сыпыратын сынның жастар үшін маңызы зор. Өйткені болсында үздіктер анықталып, сол үздіктердің мақсаты арғары Қазақстан жастар құрама командасының сапына өтуге үміттеніп көрмек. Ендеше жастарымыз да білікті мамандардың көзіне түсуге барын салды дейді ұйымдастырушылар. Бұл жердегі негізгі мақсатымыз осы жылғы олимпиада чемпионы дайындау. Болашақта әрбір олимпиада чемпионы алатын болсақ, ауылдан шыққан Дәулеттің қанағамыз жақсылық үшкепір Ермахан Ибраим. Қазірге келіп отқан қонағымыз Ермахан өзі деген ауылдан шығы. Сондықтан да негізге ертең болашақ отанын елін сүйетін өзіміздің қарадомалық қаракөз бауырларымыз. Сондықтан да бұйырды чемпион болу мақсат емес, ер азамат болып барды. Араққа ішімдікке темекі салып көше жүру емес. Спортпен шұғылданып болашақты өзіне жүрегі мықты азаматтар болу. Сондықтан да жақсы жігіт екен деп ойлаймын. Шелек өңір кішкене бокстан кенжелеп қалып. Сол мақсатта өзіміздің аудан көлемінде, өзіміздің жерде келешек спорт шеберлерін, спорт Қазақстанның чемпиондары болса екен деп, осы чемпионның өсіп келеатқан жастан шығады, осы ауыл балаларынан шығады, соның тілеуін тілеп, осы өзіміздің ауылдан, Шелек өңірінен осы бізде де чемпиондар шықсын деген тілегіміз, арманымызбен осыны қолға алып отырмыз. Турнирде жеңімпаз атанған барлық спортшыларға медаль мен кубок және ақшалай сыйлық табыс етілді. Сондай-ақ жеңімпаздардың бапкерлері де құралақанға айтпады. Төрт күн бойы Еңбекші Қазақ ауданын дүбірге бөлеген облыстық турнирі талай жанкүйердің есінде қалары сөзсіз. Дәл қазір спорт түрлерінен үшінші республикалық ойындар өтіп жатыр. Алматылық боксшылар 3 алтын, 1 күміш және 1 қола медаль ұтып, жалпы командалық жарысты жеңді. 4 жылда бір айналып келетін бұл сайыста кеше таеквондошылар да бақ сынады. Бокстан Алматының жастар құрамасы Керекуде өткен республикалық ойындардан телегей табыстармен оралды. Мамырдың 3-8 аралығында өткен турнирде алматылық